әскери оқу орнынан рұқсатсыз тастап шыққан 210 курсант қайта оқуға оралды бірінші желтоқсан күні алматыдағы құрлық әскерлері институтының төртінші курс курсанттары күрс өз еркімен оқу орнынан шығып кеткен институт башысы дулат адырбековтың сөзінші курсанттардың мұндай қадамға баруына жаңа кадрлық ауыз түйі себеп болған олар факультет басшысының орнында қалуын талап еткен қазір мән жайы анықталып жатыр курсанттардың ата аналарына жағдай жеткізілді аталған факты бойынша қорғаныс министрінің орынбасары генерал лейтенант Султан Камалединовтың басшылығы етуімен қорғаныс министрлігінің комиссиясы тергеу жүргізуде